Тақпақтан дайын ба қазір подарок Кел береді Мұхтар ата. Ата келсін, Мұхтар атасы келсін. Аталарын шақырыңдар. Мұхтар атасы келсін. Ал десеңші. Шақырсайшы. Е, Мұхтар ата келсін. Мұхтар ата келсін, Мұхтар ата келсін. Мұхтар ата келсін. Айтсын есін. Ата деп шақырсаңдаршы. Ата. Атасы, Мұхтар атасы келеді. Қалайсыздар? Жаңа жыл құтты болсын ма? Ата, жоғарыға шығыңыз. Маған тақпақ дайындадыңдар ма? О, ана атасы. Подарок беремін. Тақпақ айтқанда подарок жоқ. Көріңе бересің ба? Майда. Кәні, кім тақпақ айтады? Мұхтар атасын Дед Мороз ұры шақырды. Келсін, Дед Мороз. Кім айтады? Небір подарок бар екен. О, кім айтады бірінші? Жақсылап тақпақ айтады, Кім сонда айтады? беріледі. Айтпасаң берілмейді. Мұхаммедпен айтшы келсін. Давай. Айт, тақпақ айт, айт, десең бермеймін. Тақпақ айт. Айт. Тұрып айт, тұрып, жөндеп айтсай. Жөндеп айтсай. Кәні, Аяз кім ата. кім айтады? Аяз ата келсін. Аяз ата Қазір өзі айтады. Кәні айт давай. Көке. Тағы. Есін шықпады ғой, жәрдем бер. Аха, тағы. Кән, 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 Аяз ата. Болды ма? Аяз атаны айтасыз. Ей. Аяз ата, ата, ата деген ше. Так, следующий. Кәні. Ал я. Ayı otur pardada Бола бер, айт. Апай сабақ сұрасаң, ұйықтап қалдым. Ой, молодец. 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 Так, Кән, кәні. Кім айтады? Апасының баласы, кәні. Жөндеп айт енді. Вадим, туп тұршы кән. Орын таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарлығым шаптанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен ғашық бол, бес нәрседен асық бол. Ой, молодец. Не, Молодец. орысша айтсаңдар да бола береді. Английский айтсаңдар да бола береді. Айзере айтты. Айзере. Айзере. Кәні. Аю отырып партада екі қолы қалды. Абай сабақ сұраса, екі қолы масқара. Орысшасын айтты. Ай, английский айтады. Өткенде жаттауын айтса, ана жарысқа қатысқан. Жалғыз ғой. Мен айттым ғой. Ерсұлтан. Өзіне кәні. Боле, бо, бо, бо. Любой тақпақ айтса бұл. Иә. Любой айтады. Любойын айта бер, кән. Ой, молодец. Ол, Кән, ол, тарих болып қалады ол. Иә. Видео түсіріп жатыр. Кейін министр Ай, болады. айтпайды. Иә. Кейін өздерің үлкен болып біз сияқты шал болғанда осыны көріп отырасыңдар. Министр болып кетті. Hı. Аталарың еске алып. Айы отырып Сен айы басқасын білмейсің. Гимнді білесің ба? Гимнді айтып. Ой, Молодец. Енді Абылай айтады. Абай баланың. Ой, біреуін айтса. Оле. Айтса? Е, үш бала. Бүйтесің, Абылай. Абылай тілек айтса. Мама, кеш. Тақпақ айтып қой. Тілек білмеймін мен қазір. Атаман апаға тілек айтасың ба? Айтсаң. Құтты жаңа жыл. Тілегін аяқ астынан болмай жатыр ғой енді. Иә, Жан айтады. сен Болады ма? Осы келе жатқан жаңа жыл жаңа бақыттар мен жаңа жақсы жаңалықтар әкелсін. Әр бастауда жолдарымыз болып, бір Алла қолдасын бәрімізді. Және өткен жамандықтың бәрі осы жылмен ертеңге қалып, осы жаңа жылда жақсы жаңалықтар мен жақсы жетістіктерге жете берейік. Е, бала. Міне кәдімгі. Тілек айт енді сен. Тілек айт. Енді Мұрат, Мұрат, Мұрат айтайын мен? Ата мен апа қандай тілек айтады? Тілек айтса. Е, өзі бір подарок тапты. Поздравление. Ал, енді сендер төртеуің қалдыңдар. Қайсысын тақпақ айтса, соған беремін мынаны. Кән. Или кім күшті тілек айтады? Бонус, бонус. Айта ғой сен тілек. Жаңа жыл құтты болсын, денсаулық ауырмасын, Руслан сабағын жақсы оқы, Әзер сабағын жақсы оқы. Ауырмай жүре беріңдер. Е, Ән сразу алып кетті. Қанаттың баласы ғой. Ерсұлтан, Айзере жақсы сабақта. Ерсұлтан мен Айзере. Да.